Ал Атырау облысы Жылыой ауданында 650 отбасы бір реттік материалдық көмек алды. Судан зардап шеккен құлсарлықтардың есеп шотына 369200 теңгеден түскен тағы 2551 тұрғынның өтініші қаралып жатыр. Өткен жексенбіде төтенше жағдай жөніндегі қоғамдық штаб құрылып жұмысын бастаған еді. Одан тұрғындар несие мен ипотека төлемдерін кейінге қалдыру, тұрғын үй үшін өтемақы төлеу, бір реттік материалдық көмек секілді сұрақтарға жауап алады.